енді қалай ойлайсыздар с нуля деңгейінен с нуля деген нөлден бастап иә деңгейінен орыс тілінде алты аптаның ішінде еркін сөйлеп кетуге болады ма қалай ойлайсыздар түсінбеймін дейді нөлден бастап ия вроде болады дейді хорошо қорқамын маған күлеме деп дейді иә бұл тілдік барьер психологиялық барьер как будто біреу ә, ұрсып беретін сияқты ма иә болады білмеймін деп жатыр болады болмайды білмеймін деп жатыр енді қараңыздар бұл баланың есімі ербұлан. с нуля то есть нөлден бастап иә орыс тілінде алты аптада еркін сөйлеп кету реально ма бұл ерболан ыы курсқа келгенде курс курстың алдында негізі ербұлан бұл кішкене ә, басқаша есім иә еркебұлан деп жатады ғой қазақтарда қазақстанда А бұл баланың есімі ербұлан бұл бала қытайдан келген қандасымыз бұл бұрын қытайдан келген соң себебі қытайда мүлдем орысша сөйлемейді ғой мысалы қазақстанда хотя бы орысша сөйлейді иә адамдар түсінеді в основном а вот қытайда вообще орысша ешкім сөйлемейді қытайша және қазақша мүмкін өздерінің отбасыларында сөйлейді иә и бұл баланың есімі ерболан бұл қытайдан келген көшіп келген екі жыл болған көшіп келгеніне курсқа дейін орысша мүлдем түсінбейтін сөйлей алмайтын акцент тілдік барьер дегенді айтпай қойсақ болады орысша білмегені үшін көп жерде қиналатын ыңғайсыз жағдайға қалатын сол себепті де өзін басқалардан төмен санайтын курс кезінде курсқа келді бізге басында келген кезде қатты қиналатын сабақта отырғандай өзін еркін ұстай алмайтын қысылып отыратын сөздерді дұрыс дыбыстай алмайтын ә, сабақ түсіндіру кішкене қиындау болды шыны керек ә, бірақ бұл бала өте сондай қабілетті болды тырысты және де біздің кемелой методикасымен методикасының арнайы техникалары арқылы ә, солардың барлығын қолданып нәтиже көрсете бастады яғни 42 күннен кейін курстан кейін қазір я, орысша жақсы түсінеді сөйлей алады акценттен толық арылды және осы нәтижеге бұл бала 42 екі күннің ішінде жетіп тұр көрдіңіздер ма болады ма екен нөлден бастап қытайдан келген ербұланға орыс тілін осынша аз уақытта үйрен алуына қандай методика я, қандай техникалар көмектесті бүгінгі эфирде сіздерге соны тегін үйретіп беретін боламын сондықтан да сабақты осы эфирді я осы сабақты соңына дейін қараңыздар